Саламатсыздар ма? Пән конденцияланған күй физикасы. Номер 15-ші дәріс тақырыбы. Кристалдардың электрлік қасиеттері. Сабағымыздың жоспарына тоқталып өтейік. Бірінші сұрағымыз қарастыратын материалдардың электрлік қасиеттері. Екінші қарастыратын сұрағымыз қоспалық өткізгіштік. Кристалдардың электрлік қасиеттеріне олардың электрөткізгіштігі, төтенше электрөткізгіштігі, пизоэлектрлік және ферриттік қасиеттері, сигноэлектрлік және магниттік қасиеттері жатады. Электрөткізгіштігі жағынан кристалдар өткізгіштер, изоляторлар, яғни диэлектриктер және жартылай өткізгіштер деп аталатын үш топқа бөлінеді. Олай бөлу кристалдардың меншікті электрөткізгіштігіне, оған кері меншікті кедергісі деп аталатын, олардың электрлік қасиетін сипаттайтын басты шамаға байланысты. Бір материалдың меншікті электрөткізгіштігі деп, сол материалдың көлденең қимасы 1 квадрат сантиметр, ал ұзындығы 1 сантиметр кесегінің электрөткізгіштігін айтады. Оның өлшең бірлігі, яғни 1 ом минус 1 дәрежесі көбейтілген сантиметр минус 1 дәрежесі. Өткізгіштердің электрөткізгіштігі оның 5 дәрежесі және одан жоғары. Ал изоляторлердікі оның минус 10 дәрежесі және одан төмен болып келеді. Жартылай өткізгіштердің электрөткізгіштігі олардың шекарасында. Оның 5 дәрежесінен оның минус 10 дәрежесіне дейін, яғни жартылай өткізгіштердің электрөткізгіштігі металдардың электрөткізгіштігінен миллион есе артық болады. Бұларға жататын кристалдардың біразы, мысалы, селен, телур, кремний және тағы басқа, яғни химиктерге ертеден 19-шы ғасырдың бас кезінен ақ, ал екіншілері атап айтқанда германий мен кремний карбиді сол ғасырдың соңғы кезінен белгілі болатын. Олардың кейбіреулері техникада кең қолданылып та жүреді. Селенді жұрт шынаны түссіздендіру және әр түске бояу мақсатында, ал кремний карбидін инструменттер жасағанда қолданылатын үлгі материал түрінде кейін қолданып келеді. Алайда электрлік қасиеті жағынан соңғы кезге дейін оларға ешкім онша көңіл аударған емес. Тек 1920 жылдан бастап селен, ал 1926 жылдан бастап куприт тоқты түзеткіш ретінде жартылай өткізгіш рөлін атқара бастады. 1923 жылы неміс физигі Шотки бұл құрғақ түзеткіштердің теориясын ұсынды. Күміс қымбат металға жататындықтан электротехникалық сымдар, кабельдер және бұйымдар жасау үшін мысты мейлінше көп қолданады. Республикамыздағы Балхаш, Жезқазған сияқты мыс алыптары ең алдымен коммунизмнің электротехникалық базасы болып саналатын және елімізде күн санап зор қарқынмен өсіп келе жатқан осы электротехникаға қызмет етеді. Қай металдың болсын электроөткізгіштігі оның тазалығына байланысты. Метал неғұрлым таза болса, оның электроөткізгіштігі де соғұрлым жақсы болып келеді. Құймалардың электроөткізгіштігі таза металдардікінен анағұрлым төмен. Мәселен, мысқа проценттің 100 үлесінде ғана бөтен қоспа араласса болғаны, оның электрөткізгіштігі мүлде кеміп кетеді. Сондықтан электротехникада қоспасы 0,15%-ден артпайтын өте таза мыс қолданады. Ал егер тізбектегі тоқ күшін басқаратын реостаттар сияқты аспаптарға немесе қыздырғыш құралдар жасау үшін кедергісі зор материал керек болып қалған жағдайларда, не хром, не никель константан сияқты түріше құймаларды қолданады. Материалдардың электрөткізгіштігі тысқарға әсерлерге де атап айтқанда оған түсірілген қысым мен температураға да байланысты. Мәселен, металды таптап жайғаннан кейін, немесе созып, соғып, кесіп, өңдегеннен кейін оның электрөткізгіштігі едәуір кеміп, кедергісі артады. Температураны арттырған сайын металдың электрөткізгіштігі кеми түседі, ал кедергісі арта түседі. Мәселен, металдардың температурасы балқу температурасына жеткен кезде, оның көбінде кедергі 2 есеге жуық артады. Материалдардың электрлік қасиеттері тоқталатын болсақ, ең бірінші ол металдардағы қоспаларды азайтып көбейту, екінші металдарды қысыммен созып жайып сығып өңдеу, үшінші металдардың температурасын өзгерту арқылы өңдеу.
Металлдарды суытқан кезде керісінше электр өткізгіштік артады да кедергі кемейді. Сөйтіп металды суыта суыта келіп абсолют нөлге жақындаған кезінде, яғни температурамыз минус 263 градустан азайған кезінде бір сыпыра сынап қорғасынға қалайы алюминий, цинк, ниоби сияқты металдардың электр өткізгіштігі кенет артады. Осыны төтенше өткізгіштік дейді. Егер мұндай тамаша қасиет металдарда бір ретін тауып дағдылы қысым мен дағдылы температуралар жағдайында шығарып ала білсек, онда электр энергиясы жылуына айналып, ешқандай шығын шығармайтын жаңа электротехника пайда болар еді. Электрлік қасиеттерді басқаруда материалдардың жартылай өткізгіштер деп аталатын жаңа топ ашылғаннан бергі жерде ғана кең жол ашылды. Қазіргі кезде жартылай өткізгіштерге минералдардың көпшілігі, металдардың тотықтарды, сульфидтерді, селениттерді және тұздарды Менделеев таблицасына кіретін суретте көрсетілген кейбір металдар мен металлоидтар жататыны анықталып отыр. Солардың ішінен нағыз айқын көрнекі жартылай өткізгішке германий, кремний және тевр жатады. Енді мына жанымыздағы суретке назар аударып қарайтын болсаңыздар, бұл төтенше өткізгіштік қасиеті байқалатын элементтердің Менделеев таблицасында орналасуы. SP3 гибридтелудің арқасында тетраэдр бұрыштарына бағытталған төрт түрлі ковалентік байланысқа түсетіндіктен таза германийдің тұтас кристалында ешқандай бос электрон болмайды. Оны мына суретке назар аударып қарауларыңызға болады. Сөйтіп таза германий өте жақсы изоляторға жатуға тиіс. Германия табиғатта өте шашыраңқы металл, сондықтан да ол өте қымбат элемент болып саналады. Кремний жер қыртысында 27,16%-ке дейін баратын, сондықтан адамдардың ежелден кейін қолданып келе жатқан элементі. Мұның атомдардағы 14 электронның 10-ы ядроға жақын ішкі электрондық қабаттарда орналасады, ал қалған төртеуі 3s2, 3p2 электрондар түрінде тысқарғы қабатта валенттік электрондар рөлін атқарады. Бұл төрт электрон германий мен кремнийдегі атомдардағы сияқты ретпен кремний кристалында ковалентік байланысты қамтамасыз етеді. Алайда бұл коваленттік байланыс германий кристалы мен кремний кристалында аз ғана қыздырғанның өзінде үзілгіш келеді. Сөйтіп бұл екі жартылай өткізгіште таза күйінде температураны арттырған кезінде электр өткізгіштік пайда болады. Осы таза жартылай өткізгіштерде қыздырған кезінде пайда болатын электр өткізгіштікті олардың өзіндік электр өткізгіштігі дейді. Ал бірсыпыра жартылай өткізгіштерде бұл өзіндік электр өткізгіштік тым жоғары температурада пайда болатындықтан дағдылы жағдайлардағы олардың электр өткізгіштігін оларға азды көпті түрліше қоспалар араластыру арқылы қамтамасыз етеді. Жартылай өткізгіштерде бұлай пайда болған электр өткізгіштік енді өз алдына қоспалық өткізгіштік деп аталады. Жоғарыда біз металдардың электр өткізгіштігі температура артқан сайын кемитіндігін байқағанбыз. Ал жартылай өткізгіштерде бұған керісінше электр өткізгіштік температура артқан сайын артады екен. Металдар мен жартылай өткізгіштердің электр қасиеттерінің ең басты айырмашылығы міне осы. Сонымен бірге металдардағы электр өткізгіштік тек ондағы бос электрондарға байланысты болса, жартылай өткізгіштерде электрондық өткізгішпен қатар кемтіктің өткізгіштігін кемітсе, олар жартылай өткізгіштердің электр өткізгіштігін қайта арттыра түседі. Металдық өткізгіштік пен жартылай өткізгіштіктің арасында осындай тағы бір сыпыра елеулі айырмашылықтар бар. Атап айтқанда, жартылай өткізгіштердің электр өткізгіштігіне температурамен қатар тысқарғы электр өрісі және жарық сәулелері күшті әсер етеді. Осыдан жартылай өткізгіштерде фотоөткізгіштік дейтін қасиет байқалады. Соның негізінде жартылай өткізгіштерден болып жатқан оптикалық өлшеулерде және фотоэлектрондық автоматикада кең қолданылатын фотокедергілер жасайды. Жартылай өткізгіштердің өткізгіштігі тысқарғы өріс кернеулігі артқан сайын арттыратындығына негізделіп, кедергісі айнымалы варисторлар деп аталатын сызықты емес кедергілер жасалады. Жартылай өткізгіштердің өткізгіштігі тысқарғы өріс кернеулігі артқан сайын артатындығына негізделіп,
кедергісі айнымалы варисторлар деп аталатын сызықты емес кедергілер жасалады. Олар приборларда функционалдық түрленулерді қамтамасыз етеді. Есептегіш құралдарда және жоғары вольтты линияларды найзағай кезіндегі разрядтармен кернеудің кенет артып кетуінен сақтау мақсатында қолданылады. Ал кейбір жартылай өткізгіштердің диэлектрлік тұрақтысы тысқарғы кернеудің әсерінен 2000-ға дейін шеккен сарта алады. Соған байланысты бұлар сегментті электриктер деп аталады. Да, варикондар дейтін көлемі шағын конденсаторлар жасауға қолданылады. Кейбір сегментті электриктер тысқарғы өріс кернеуінің кербез ырғағына ілесіп, көлемін өзгертсе, оған жалғанған тізбекте кернеуі айнымалы тоқ туғыза алады. Осыны пизоэлектрлік қасиет дейді. Жартылай өткізгіштердің бұл пизоэлектрлік қасиеті электроакустикада, атап айтқанда электр арқылы дыбыс жазу мен дыбыс шығаруда кең қолданылады. Жартылай өткізгіштерде электр тоғын бір бағытта өткізіп, екінші бағытта өткізбейтін бір жақты өткізгіштік байқалады. Радиоэлектроникада, есептегіш машиналарда, автоматикада және электроэнергетикада кең қолданылатын жартылай өткізгіштік түзеткіштер міне осы қасиетке негізделген. Екі түрлі жартылай өткізгіштің немесе жартылай өткізгіш пен металдың түйіскен жерлерінде температуралар айырмасын тудырса, термоэлектр қозғаушы күш пайда болады. Ал жарық түсірсе, фотоэлектр қозғаушы күш пайда болады. Сөйтіп олардың осы қасиетіне негіздеп, жылу энергиясының есесіне электр энергиясын шығарып беретін құрал термоэлемент, яғни термопара жасалады. Және жарық энергиясының есесіне электр энергиясын шығарып беретін фотоэлементтер, фотокөбейткіштер, фотоэлектрондық түрлендіргіштер деп аталатын құралдар жасалды. Бұл құралдардың бәрі қазіргі техникада кең таралған құралдар. Мәселен, фотоэлектрондық автоматикада күн жарығының энергиясын электр энергиясына айналдыратын жартылай өткізгіштік фотобатареяларда, сонымен қатар дыбысты кинода, фото телеграфта, телевизияда және тағы басқа да көптеген жерлерде кеңінен қолданылады. Бүгінгі дәрісіміз бойынша бақылауға арналған сұрақтарға тоқталып өтейік. Бірінші қарастыратын сұрағымыз кристалдардың электрлік қасиеттерінің түрлері қандай? Екінші сұрағымызға жауап берсеңіздер, ол өзіндік электр өткізгіштігі дегеніміз не? Үшінші сұрағымыз қоспалық өткізгіштік дегеніміз не? Төртінші жартылай өткізгіштерде фото өткізгіштік қасиеті қалай байқалады? Бесінші фотоэлементтер, фотокөбейткіштер, фотоэлектрондық түрлендіргіштер деп аталатын құралдар не үшін пайдаланылады? Және де мына жерде пайдаланылған әдебиеттер көрсетілген дәріс бойынша. Бүгінгі дәрісіміз аяқталды. Назарларыңызға рахмет. Жақсы сау болып тұрыңыздар.